Сәлематсыздар ма? Қалайсыздар, құрметті достар, көпшілік. Барлық бүкіл қазақтарға, қырғыздарға белгілі Кенен Әзірбаев атамыздың кітабынан бір-екі үзінді оқып берсем деймін. Домбыра. Оны барлықтарыңыз білесіздер, бірақ тағы бір қайталап өтейін. Домбырам қайда барсам тастамаймын, әнменен сенсіз өлең бастамаймын. Екі шек 11 перне бір тиекпен сайрасам қызыл тілмен аспандаймын. Жан жолдас жас күнімнен қайда барсам жаныма жүре алмаймын байламасам. Даусыма дауыс қосып әсер берет, жаңғыртып тау мен тасты айқайласам. Сені мен әнші күйші ақын жолдас, астыма мініп жүрген атым жолдас. Құтқарған қашсам жаудан қусам жеткен, таппадым екеуіңдей жақын жолдас деп жазған екен. 1925 жылы жазған өлең екен. Сол айтқандай, мына менің артымда тұрған домбыра кез келген қазақтың төрінде тұратын домбыра. Шерт алсам да шерт алмасам да өзіммен бірге жүреді. Киіз үйімде болсын, өз үйімде болсын. Жақсы көрем. Неліктен екенін білмеймін, қанда бар нәрсе ма. Қасындағы қырғыздың қомызына қызығып алдыртқан едім. Қырғыз бауырыма деген өлеңі бар екен Кенен атамыздың. 1916 жылы жазған. Дәм тұзыңды көп тартқан қырғыз туған, жолың болып оңыңның жұлдыз туған. Мал тұрмақ басым қайғы болып жүргенде, қырғыздардың ішінде бір жыл тұрғам. Қазақ қырғыз басынан көршілес ел, араласып бір жүрген еншілес ел. Қыз алысып қыз берген құда сүйек, басынан ақ аралас көңілдес ел. Мәсімхан достым едің тапқан ақыл, сасқанда болып едің нағыз жақын. Патшаның жендеттерін қуған кезде басыма тігіп бердің күрке шатыр деген екен. Бұл Мәсімхан деген досы 1916 жылы Кененді бір жылдай сақтап аман алып қалған қырғыз дос екен. Міне. Кенен Әзірбаев атамыздың өте бір қызықты өлеңіне жолықтым. Адамның 4 мезгілі деген. Қызық енді, тыңдай отырыңыздар. Еркекті біріншіден бала дейді. Балалық әр нәрсеге шала дейді. 20-30 жаста оттай шалқып, балалық содан әрі қалар дейді. Асқан соң 30 жастан жігіт дейді. Ол кезде жоқшылықты білдіртпейді. 40 пен 50 жастың арасында бөленіп еш нәрсеге ілікпейді. Адамға келеді екен 4-ақ дәуір, жастықта екпіндеген қайтпас дауыл. Көңіліңе құрттай қорқу қайғы келмес, көтерер қандай тұрмыс келсе де ауыр. Балалық жігіттікпен өтер зулап, өмірдің опасы жоқ көңіл аулап. От жалын күн шілдесі салқын тартып, 50 жас қырындатар көптен аулақ. 40 жастан өткен соң 45-ке, жастықта өткен істер түседі еске. Кісі деп қара сақал сонда айтады, қаласың қалжың сөзден есереспе. 50-де інілерге шала танып, риза болып елжірейсің сәлемдессе. Шал атты 100 келсе де айрылмайды, шараң жоқ қара жерге енденбеске деген екен. Шал деген сөзді оңды солды қолдана береміз, жастар да қолданады. Шал деген 50 жастан ары қарай ғана айтылатын нәрсе екен. Әйелдер жайлы. Әйелді біріншіден қыз деп атар. Қыз бала ер баламен жүрер қатар. Бір кезде келіншек боп жаулық салып, бөтен жұрттық боп кетіп, бір жыл атар. Арасы қыз келіншек 30 жаста, өзгеріп өз-өзінен болар басқа.
аяқтағы әйелдеген атаға алып айтады анадайдан келе жатса. 50-ге келген шақта қатын дейді, онан соң кемпір келе жатыр дейді. Ер әйел 4 мерзіммен аяқтайды, қара жер табандағы ақыр жейді. Адамзат сақталмақшы 4 ақ жайға, ол жайға тұрмасыңа барма айла. Атаның бел, ананың құрсағында, жатпаса жер астында бәрі қайда деп аяқтаған екен өлеңін. Бұл өлеңі 1934 жылы жазылған екен. Әр уақытта талантты ақын ата бабаларымыз айтқан сөзбен келіспеуге болмас. Солай деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Келесі кездескенше сау саламатта болайық, құрметті көпшілік.